Үй, жаным сұлу. Санчо, келшінші. Қойш. Ей, апам мен. Машин ба? Мынаны қара, новогодний атмосфера. Мама. Мамаға мынау. Сәлем беріктер. Апа, ыдыс жуған қалай екен? Пицца қайда, мама, пицца? Че за дастархан? Мынау не? Пиццаны қара, ми. Шаймаш. Наны қаран. Басыма тағып алғансың ба? Тек мен емес, өйтіп күлмей ақ қойын вообще. Мен мынауда жүр ғой. Мен де тағып алдым. Екеу. В общем, қыз болып кеттік десей. Қумаш. Мама. Ноутбукты бересіз ба? Иә, беремін. Шынымен ба? Алып кетсем бола ма? Мама, рахмет. Мама, кел, суретке түсейік. Видеоға негіз. Прикиньте. Мама. Келісті. Не істеп жүрсің? Бұны сенікі ма енді? Тиме, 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 менікі бұл. Бәрі мына жақта орналасқан. Мынаны қараң. Не мынау? Лампочка ұстамайды, ал лампочка. Мына жақта қосыла отыратын. Мышка алам ғой. Коврик керек. Болды. Мына жақта не сат? Тұр. Мышкасы бар еді. Мышка. SSD дейді. Ой. Көріп тұрсыңдар, пах. Бірдеме айтайын ба? Мынау 700 мың тұрады, білесің ба? Қумаш. Мынау 300 сондай бірдеме шығар. Мынау неге не выключаете компьютер? Подготовка. Нәнгіл ғой, қараңшы, пах. Енді алдағы уақытта. Бір тал шығады. Алдағы уақыт, алдағы уақытта осы ноутбукқа обзор болады. Күтіңдер осымен видеоны. Сен тар жерге тарақан болмай кет шығар. Мынау дейді, манеки, манеки. Тауық құсап жүре бермеші. В общем, осы HP база жоқ. Көріп тұрсыңдар, өте идеальный. Осы Санчо, Санчо, Манчо, Панчо. Осымен видео күтін. Прикиньте, достар. Прикиньте, достар, на ноутбук аккумулятор бұзылып қалған. Аккумулятор. Аккумулятор. Қандай-қандай? Жай тек. Осыны ремонтқа апаратын боламыз. Бұзылып қалыпты. Розовый экран. Енді апарып сөйтетін боламыз, в общем. В общем, достар, келе жатқан жаңа жылдарыңызбен және тәуелсіздік күндеріңізбен. Ой, апа не пісіріп жатсың? Не мынау? Қасқа камерадан қашпай ақ қой өйтіп. Жесем бола ма? Жоқ, піскесін жейсің. Пісті ғой мынау. Бәрі піскесін жейсің, ұстамашы келген сен қолыңа. Пісті ғой, әне, дұрыс пісті ғой, міне. Қамы уже нан болып пісіп тұр ғой. Бәрі піскесін жейсің дедім да, жол жейсің. Түсірмеш бақыт бет. Үй, жаным сол. Ту, кет шва. Давай, давай. Ту, Нариман, ашшы. Давай, апа, беге. В общем, мына ноутбукты ремонтқа апаратырық. Көріп тұрғандарыңдай, ремонттан кейін түсіретін болам. В общем, солай. Так, 12:40-қа барайық. Прикиньте, достар, ноутбукты ремонтқа апарып тастап кеттік. Енді кешке немесе ертең дайын болады деді. Ол уақытта дайын болып немесе ала алмасам, Новый годты алатын болам. Сосын ол ноутбукқа SSD қондыратын болдық. Прикиньте, апа пончик пісіріп қойды. 210 теңгеде сатып жатыр. Жеуге бола ма, мам? Иә, мынаны же ғой. О, көріп тұрғандарыңдай. Әдемі қылып тастапты мынадай. Өте керемет. Чего алтын түсті? До алтын түстісі бар екен. База жоқ. Апаның инстасы описанияда болады. Және мына жаққа шығарып қоятын боламын. Тіркеліп, апама лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Бақытбектен келдім десеңіздер болады. В общем, достар, короче, ноутбук дайын болды. Прикиньте, сағат 7-де дайын болды. 7 емес, ну, 6:45-те дайын болды. Уже көріп тұрғандарындай дала түн. Негізі кеш қой, бірақ біз үшін түн. В общем, дайын болды. Енді бұйырса ертең алатын болам. Ертең ноутбукты аламыз ремонттан. Сосын әрі қарай дальше көретін боламыз. Бұйырғанын көреміз, в общем. Достар, мама маған, в общем, черная маска істеп бермекші. Инстасы затта болады. Тіркел, лайк басып, Бақытбектен келдім деңіздер. Қара маска істеймін, в общем. И то бетті май басып кетті. Міне, достар, нәтиже осындай болды. Жалпы не үшін қолданатынын білмеймін. Мама қолдан деді, сол үшін қолдандым, болды. И то кремнен хабарым жоқ. Ендеше давайте, достар, бүгінгі видеода болған мен болған және ноутбук деп шайып кетсем. Короче, давайте.